армысыз көрермен, бірінші қарағанды телеарнасында жаналықтар студияда Айжарқын Аспандиярқызы. Алдымен аңдатпа көріңіз. Қазақстан Республикасының премьер-министрі Асқар Мамин Қарағанды облысына келген сапарында республикалық маңызы бар жолдардың құрылысымен танысты. Нұр Отан партиясында сыбайла жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің Қарағанды облысы бойынша департаменті білім беру саласындағы өзекті мәселелерді талқылады. Жыл басынан бері облысымызда 500-ден астам өрт оқиғасы тіркелген, тілсіз жау 5 адамның өмірін жалмады. Қазақстан Республикасының премьер-министрі Қарағанды облысына келген сапарында республикалық маңызы бар жолдардың құрылысымен танысты. Асқар Мамин келесі жылы аталмыш жоба бойынша 4 жолақты жолды іске қосуды қамтамасыз етуді тапсырды. 2021 жылы учаскінің абаттандырылуы толықтай аяқталуы тиіс. Қазақстан Республикасының премьер-министрі Асқар Мамин өңірлерді аралап, президенттің тапсырмаларының орындалу барысын тексерді. Атап айтқанда, әрі индустриялық жобалар Теміртау, Қарағанды, Балқаш тас жолы және Қарағандының солтүстік-шығыс айналма жолын қайта жаңарту жобалары. Бұл шаралар тұңғыш президенттің нұрлы жол бағдарламасы аясында атқарылуда. Енді Қарағанды-Балқаш жолы 4 жолақты болады. Мұнда 2300-ден астам адам, 1200 бірлік техника жұмылдырылған. Основная дорога 14 километров. Цементобетонное покрытие первой категории. Цементобетон полностью пас, это уже положен. Только остальное по пути осталось. Кольцо будут, знаки освещения. Кашан. Будет на второй. Забил Кашан. Ближе декабрь еще гарантии поставить. Помесячный ноябрь еще задачу поставил. Освещение. Все основные работы. Все закончено. Обустройство, да? Осы жылдың соңына дейін Қарағанды Теміртау мен солтүстік және шығыс айналма жолдары тапсырылады. Жаңа айналма жол арқылы өтетін жол ашылады. Қазіргі таңда жол белгілерін орнату бойынша жұмыстар жүргізілуде. Сонымен қатар жол айрықтарының құрылысы аяқталуда. Бүгінде Қарағанды арқылы күн сайын 22 мыңға дейін машина жүріп өтеді. Бұл жоба жүзеге асқан соң облыс орталығында кептелісті азайтуға, экологияны жақсартуға ықпал жасайды. Они должны на аэропорт мне дать вот до конца этого месяца. А где? Мы совместно с СМС работаем. Когда у нас? А ты не работаешь? Нет, работает. Почему? Мы работаем точно так же по мостовой части, СМС большую часть по дороге. Две развязки, он в этом году даст. Мы будем поставлять. Нет, мы успеем до конца ноября. Успеем. Премьер-министр сондай-ақ Балқаш-Бурыл-Байтал жол учаскесінің құрылыс қарқынын күшейтуді тапсырды. Инфрақұрылымдық жобаларды іске асыру өңірдің экономикасына жол-көлік мәселесін реттеуге мүмкіндіктер туғызады. Жаңабек Нар, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Білім ордаларында заңсыз ақша жинау тыйылған ба? Қамқоршылық кеңесі қандай жұмыс атқарады? Бүгін Нұр Отан партиясында сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің Қарағанды облысы бойынша департаменті білім беру саласындағы өзекті мәселелерді талқылады. Жиынға мектеп пен балабақша директорлары және ата-аналар қатысты. Олар педагогтарға қызықтырған сұрақтарын қойып, ашық сұхбаттасу мүмкіндігіне ие болды. Мектепте заңсыз ақша жинауға сан мәрте тыйым салып, талапты күшейтсе де тыйылар емес. Осы мәселеге қатысты ата-аналар тарапынан көп шағым келіп түскен. Әсіресе жөндеу жұмыстарына, шаруашылық заттарға немесе оқулықтарға деген желеумен үнемі ақша жиналатын көрінеді. Олардың ісін қазір арнайы комиссия қарап жатыр. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес бойынша ұлттық бюросында мектептегі парақорлыққа қатысты биыл 2 директор келіпті. Оқу жылы басталысымен біздің департаментке ата-аналар тарапынан көп шағым келіп түсті. Қарағанды қаласындағы мектептердің бірі сыныптағы жөндеу жұмыс үшін алынған несиені жабуға ата-аналардан 5000 теңгеден жинаған. Тағы бір ата-ананың айтуынша, мұғалімдер және қарттар күніне орай қағазға деп 3000 теңгеден жинапты. Біздің департамент мамандары білім ордаларына барып, директор және мұғалімдермен профилактикалық жұмыстар жүргізуде. Алайда мұның өзі ақша жинауға кедергі бола алмай тұр. Жиын барысында ата-аналар сұрақ қойып, көптеген ұсыныстар жасады. Көпшілік мемлекет қаражаты қандай бағыттарға жұмсалатын туралы ақпараттарды білгісі келетіндерін айтты. Жалпы ата-аналар қауымы білім беру саласындағы өзге де мәселелерге алаңдаулы. Дегенмен білім беру бөлімдегілер халықпен тығыз байланыс орнатып, ашық сұхбаттасуға дайын екендіктерін тілге тиек етті.
Общесистемных мер первое это. Білім беру бөлімі ашық түрде жұмыс істейді. Бізде арнайы кол орталық қызметі іске қосылған. Ол орталыққа ата-аналар мен тиісті сала мамандар қосылады. Онда барлық сұрақтар мен мәселелер бойынша жүгіне аласыздар. Біз бірден жауап беруге тырысамыз. Сондай-ақ, бұл күні Нұр Отан партиясының ғимаратында қала тұрғындары үшін халықтық заңгер акциясы ұйымдастырылды. Азаматтар білікті құқық саласы мен қала әкімдігінің қызметкерлерінен тегін кеңес алу мүмкіндігіне ие болды. Ажырқын Сейсен, Сергей Высокосов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Жыл басынан бері облысымызда 500-ден астам өрт оқиғасы тіркелген. Тілсіз жау 5 адамның өмірін жалмады. Жалпы жаз басталғалы 300-ден астам далалы аймақ отқа оранды. Төтенше жағдайлар департаменті мамандарының мәліметінше, бүгінде Қарағанды облысында жоғарғы өрт қауіптілігі сақталуда. Өткен жылмен салыстырғанда бұйыл Қарағанды облысында далалы аумақтарда тілсіз жаудың орын алуы жиілеп кеткен. Яғни 2,8 есеге өскенін көрсетеді. Өрттің көп шыққан аумағы Шет, Абай, Бұқар, Жырау аудандары. Сонымен қатар Абай ауданына қарасты Мичуринес саяжайы мен Теміртау қаласындағы Алма саяжайында құрғақ шөптен шыққан өрттің кесірінен үйлер толық жанған. 7 гектар жерді шарпыған жалын өрт саяжайдағы 17 үйді күлге айналдырды. Қазіргі таңда 7200 үй бақылауда тұр. Саяжай жаңағы кеше ғана осы Қарағанды қаласының Луч Мир деген саяжай аумағында өрттер тіркелген. Ол жерге бүкіл техника жеке құрам жұмылдырылып, сол кешкі сағат 10-ға дейін бүкіл сөндіріліп шықты. Аумағы 7 гектарға дейін болды. 17 үй, 17 үйдің ішінде 10 үй иесі жоқ үйлер. Биылғы орман аумақтарынан шыққан өрт 3900 гектарды құрайды. Соның бірі Қарқаралы ұлттық саябағының отқа орануы. Мамандардың айтуынша, табиғи өрттерді болдырмау және азайту мақсатында орталық және жергілікті атқарушы органдар алдын алу шаралар жүргізеді. Өрттің көбеюі жауын шашын аздығына да байланысты дейді төтеншеліктер. Былтырғыдан көп болып тұр. Жаңағы алдындағы айтқан себебі бұл күннің мына ыстық болып тұрған күндерін жаңағы айтқандай температурный фон биылғы жылы 32 градусқа дейін көтеріліп тұрды. Орташа фоны былтырғы жылы 21 градусқа ғана болған. Және жауын шашудың жоқтығынан. Көп жағдайда табиғи өрт адамдардың абайсыздығынан, сөндірілмеген оттан, темекі тұқылынан, қоқысты өртеуден, ескі шөптен, күн түсетін жерге тасталған шыны қалдығынан және тағы басқа себептерге байланысты тұтанады. Өз кезегінде төтеншеліктер тұрғындарға ормандар мен далалық жерлерде ашық отты абайлап қолдануды ескертеді. Айнұр Шалғынбай, Сергей Высокосов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағандыда тұрғыни коммуналдық шаруашылығында атқарылатын жұмыстар жетерлік. Жылуды жеткілікті деңгейде тарату, бұзылған үйлерді қайта жөндеу, электр энергиясының қымбаттығы сияқты тақырыптар ел ішінде әлі де өзекті. Осы және басқа мәселелер өңірлік коммуникациялық орталықта өткен брифингте талқыланды. Аймағымызда биыл жылу маусымына дейін энергия орталықтарын жөндеуге 40 миллион теңгеден астам қаржы бөлінген. Соның ішінде Шахан, Шахтинский қалаларында жаңа жылу орталықтарын салу, Теміртаудағы екінші жылу орталығына жылыту қазандығын орнату мәселелері бар. Оған қоса Шет ауданында жаңа салынған үйлерге электр желісі қосылмаған. Егер тұрғындар облысқа шағымданса, мәселесі қаралады дейді облыстық тұрғын үй-коммуналдық шаруашылық басқармасының басшысы. Әр үй салар кезде ең бірінші жер алады ғой. Жер алғаннан кейін әр азамат, егер ол жеке тұрғын болатын болса, өздері әрбір мекемеден қызмет көрсететін техникалық сараптама алу керек. Техническое условие дейді. Сол сараптамаға байланысты сол жерге қосылу керек. Көрдіңіз ба? Егер Шет энергия мекемесінен олар бүгінгі таңда техникалық техническое условие алмаса, көрдіңіз ба? Егер алған жағдайда болатын болса, Шет энергия қосуға міндетті болады.
Куантай Сүйіндіктің кірінші, Қаражал, Саран, Жезіған, Сәтпаев қалаларындағы бұзылған үйлерді қалпына келтіру керек. Қазіргі таңда Қаражалда жергілікті кәсіпорынның көмегімен үйлер қайта жөнделуде. Егер де тұрғындар жаңғырту бағдарламасы аясында өтініш берсе, мемлекет бекіткен баға бойынша жекеменшік үйлерінде толық жөндеуге болады. Сонымен қатар бүгінде өңірге газ желісі тартылуда. Болашақта елді мекендерді газдандыру жобасы іске асырылмақ. Бұл енді елбасының әлеуметтік бастамаларының біреуі ғой, ең басты бастамаларының бесінші. Сондықтан қазіргі таңда оның құны әлі толығымен анықталған емес. Бірақ біздің басты мақсатымыз әр тұрғынға газдандыру желісі келетін газды үйінің аумағына шейін жеткізіп беру. Сондықтан бұл бағытта жұмыс жүргізіп жатырмыз. Брифингте елді мекендерде күн стансасы іске қосылғанымен электр энергиясының қымбаттығы да айтылды. Ал Сүйіндіктің сөзінше, күн стансалары халық тұтынатын бар электр қуатын бере алмайды. Олар түнде және көлеңке түссе электр энергиясын өндірмейді. Сондықтан олардың өндірген электр қуаты жалпы желіге қосылады. Болашақта ол мәселелер де жолға қойылмақ. Жаңабек Нар, Аман Қожанов, Тастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Бүгінгі жастарды қандай мәселелер алаңдатады? Жастар саясаты қаншалықты деңгейде тиімді жүзеге асуда? Бүгін Нұр Отан партиясының облыстық филиалында өткен семинар-тренингте осы сұрақтар қаралды. Шарада аймақтың белсенді жастары қатысып, өзара пікір алмасты. Аймақта аталмыш семинар осымен 5 жыл қатарынан өткізіліп келеді. Әр жылда әр түрлі мәселе талқыланады. Биыл мемлекеттік жастар саясатын іске асыру тиімділігінің индикаторларын жетілдіру тақырыбы арқау болды. Ұйымдастырушылардың айтуынша, әр өңір жастарының өзара тәжірибе алмасу арқылы көптеген шешілмеген мәселелердің түйінін тарқатуға болады. Осы жерде 2 күн бойы өзен алған ақпараттарын өңірлерге барып, жастарға жеткізіп, сол жастармен тиімді жұмыс істеудің мақсаты. Бұл жерде біз енді жастармен жұмыс істеген кезде тек қана жаңа іс-шаралар жасап қана қоймай, адрестік жұмыс туралы түсіндіреміз. Өйткені эффект болу үшін, яғни әрбір жаспен қалай жұмыс істеу керек, оны қалай жұмысқа тұрғызу керек, қандай көмек бере аламыз, мемлекет тарапынан қандай бағдарламалар жүзеге асып жатыр, сол мақсатта жаңағы жұмыстар жүргізіледі. Шараға арнайы шақыртылған білікті мамандар, жастарға арналған әлеуметтік қызметтер, өзін-өзі басқаруы, еңбекпен қамтылмаған жастармен жұмыс істеу ерекшеліктері және ұйымдар арасындағы негізгі мәселелерін кеңінен түсіндірді. Қатысушылардың басым бөлігі жас мамандар. Енді олар кездесуде алған тәжірибелерін өздерінің қала мен аудандарында бөлісіп іске асыратын болады. Осы алған тәжірибемді, бүгінгі алған екінші тәжірибемді өз ауданымда, өз ауылымда жастарға жетілдіру. Жеткізу толыққанды. Бірақ жастардың белсенділігінің арқасында жастар өз алдына ауылға монша ашып, жаңағы ауыл халық игілігіне тиімді монша ашып, және де мал ұстау дейді, ауылда ең үлкен қазақтың мал ұстап, жаңағы өз алдына жаңағы жұмыстарын ашып, қызметте етіп жатыр. Аймақаралық семинар-тренингте өткені сараланып, болашаққа межелеген міндеттер тиянақталды. 2 күнге созылатын шарада жастар түрлі тақырыптарды талқылап, ой-пікір алмасады. Семинар соңында барлық қатысушыларға сертификаттар табысталатын болады. Ажырқын Сейсен, Аман Қожанов, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Бүгінгі күнге келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. 1-ші Қарағанды қосулы болсын. Келесі эфирде жүздескенше.